Шашқа тағатын шашбауымыз, оның жаңағы теңгелерін қарадық, әдемілеп зерттедік. Қыз баланың тәрбиесіне ата-бабамыз өте сондай жауапкершілікпен қараған. Қыз өмірдің гүлі деген, қыз ұрпақ жалғастырушысы деген, қыз баланы қонаққа келгенде, үйде жүргенде ата-анасы төрге отырғызған. Қыз өріс деген, ол қоныс деген. Сондықтан қыз баланы 40 үйден тыйым деген сөзбен бағып, тәрбиелеп, нәзік гүлге ұқсатып, жаңағы қыз баланы еркелеткен, бірақ тым еркінсітпеген. Яғни қыз бала өте бойында екі қасиет болу керек дейді айналайын. Бірінші қасиет ол кішіпейілділік, екінші қасиет инабаттылық. Қыз бала үлкеннің алдынан естемеу керек. Үлкеннің алдынан кесіп өтпеу керек, білесің ғой оны, үлкеннің алдынан кесіп өтпеу керек. Қыз бала қатты сөйлемеу керек. Жаңа 40 үйден тыйым дегеннің кейбір жақтарын айтып жатырмын айналайын саған. Қыз бала әдепті болу керек, қатты сөйлемеу керек, қатты күлмеу керек. Ұқтың ба? Ұқтың ғой, иә? Содан кейін жаңағы ерте тұру керек дейді. Қыз бала ерте тұрса, бірісі артық, ер бала, ер жігіт ерте тұрса, арысы артық дейді. Қыз баланы ата-бабамыз ертеден әдемілікке, әсемдікке баулып өсірген. Яғни қыз баланы өзіміздің ата-бабамыздың салтымен киіндіріп, ата-бабамыздың салтымен жаңағы киімдеріне тіл көз тимесін деп мынандай әртүрлі теңгелерден, әртүрлі моншақтардан зерлеп, әшекейлеп киім кигізген екен. Енді айналайын, ботам құлыным көкем, мынандай ұзын шашты әжелеріміз, ата-бабаларымыз қыз балаға екі бұрым, бір бұрым қып өрген екен. Мынандай қазақта сөз бар, шаштың киесі бар дейді. Түсіндің бе? Кие деген сөзді түсінесің бе? Шаштың киесі бар деген, шаш ол қасиетті, яғни әрбір ұзын шаштың жаңағы әрбір талында бағың бар дейді, бақытың бар дейді. Яғни шашты кеспеу керек, шашты қысқартпау керек дейді. Шашты ұзын қып өсіретін себебі бұл балапаным. Шашты әжелеріміз не істеген? Екі бұрым қып өріп, сол шаштың ұшына мынандай шашбау немесе шолпы таққан екен. Кәнекей ұстай ғой. Шолпылар әр түрлі болады. Яғни үзбелі шолпы, гауһар тасты шолпы, маржан тасты шолпы. Яғни шолпының ауырлығына байланысты шаш ұзын болып өседі. Жаңа арқаңды, мынау бойынды тік ұстауға көмектеседі екен. Шолпы таққан қыз баланың басы, мынандай жуан бұрымы бар, шашы бар қыз баланың басы, шолпының ауырлығымен мынау шаш басқа массаж жасап тұрады дейді. Сондықтан басыңда ауырмайтыны осы ұзын шаштың, мынау шолпының көмегімен екен. Түсіндің бе? Иә. Түсіндің бе қалқан?